По идее, мына жерден ұстап алсам болады. Мә, ей, басыңа. Так, қайдасың, братишка? Салам алейкум, не қылып отырсың? Так, мына жерден. Мә, ей, тағы нок. Так, ема, зона жаман қысып отыр. Ей, ема, айбай. Так, мына жақтан ұстап алсам. Ей, мә, асып кетіп отыр неге? Ей, ема, хорош. Ей, мына жақта жүр екен ғой. Так, мә, бір бас, бір бас бар. Так, енді екінші басқа. Ей, қалай, қалай беріп тұрады? Ема, денеміз жаман тесіп тұрады мыналардың. Жаман зажимщик қой мына орыстар. Қазір читімді қосайын. Так, қосылды дейді. Қайсы, мында кел енді. Шығасың ба? Мә, ей, 48 бас басыңа. Домой, спать, братишка. В общем, ол дене тесіп тұрады. Жатшы, ема, достар. Домой просто. Так, екеуін алып тастасам, вообще тема болады. Шығасың ба? Мә, біреу нок. Так, екінші, екіншісі қайда? Екіншісі нок. Все, домой, орыстар, бот просто. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Дәке. Бүгінгі видеода көріп тұрғандарыңыздай, короче, екі орыспен атысатын боламыз. Сондықтан видеоның соңына дейін қарап, ешқандай жерін үзбей, арнаға тіркеліп, лайк басып отырамыз, достар. Қазір сіздерге осы орыстармен қалай сөйлескенімді көрсететін боламын. Бұл орыс көкелеріміз, ойбу, енді сөзді айырып сөйлейді екен бұлар. Ал міне, достар, біздің сөйлескеніміз осы. В общем, достар, осы біздің сөйлескеніміз. Қазір сіздерге қысқа нұсқа тез тез айтып берейін. Бұл бала маған Россиядан жазып тұр екен, вызов тастаймын деп және СНС атысамыз деп, в общем, жазып жіберіпті. Бірақ мен өзімнің қасыма досымды алып аламын деп жазып жіберіпті. Мен жақсы деп оған келістім енді. Одан кейін бұл бала маған: «Ты слабый бот, Казахстан плохой страна». В общем, достар, осылай маған жазып жіберіпті. Енді мен не деп айтарымды білмей қалдым. Көреміз деп жазып жібердім. Қазір енді комнатаға шақырып, осы екі орыспен атысатын боламыз. Сондықтан видеоны соңына дейін қарап, арнаға тіркеліп қойыңыздар, достар. Сіздердің қолдауларыңыз маған осындай мотивация беретін болады. Ал ендеше видеомызға кеттік. Так, все, достар, комната аштым енді қазір. О, өздері де так шақырып жатыр екен. Давай, кіреміз комнатаға. Досың қайда, досың? Досың шақыр. О, досы кірді. Ал кеттік, мына жаққа өтейін. Так, басталды. Ал кеттік. Ал, достар, басталды. Қазір енді нормально ойнап тастау керек енді. Не дегенмен екі орыстан ұят болып қалмасын енді. Қазір қобалжымай, смело атысып тастау керек. Қазір енді барынша хедке ойнаймын енді, көреміз енді қазір. Ал кеттік. Ал ойын басталды. Таяқ жерге тасталды, достар. Короче, көрейік енді, қазір көреміз енді, ойнап нормально көрем енді. Так, бір бас бар уже. Так, нормально. Так, екіншісі қайда? Екіншісі әне. Так, қасымда біреу, достар. Нок, нок, уже нок. Так, досы келе жатыр, тезірек добить етіп тастау керек енді. Хедшот болмаса да, тело болсын, алып кеттік. Так, қасымда. Айбай, достар, денем тесіп тастады мынау. Қаш, құрсын. Ема, анау зажимщик қой. Че то ұшпай жатыр ма менде, қалай өзі? Қол енді қызып жатқан сияқты, қазір көреміз. Ал, шық, ал. Ема, анау закрытый ойнап отыр че то. Ну, зажимщик қой. Ема, достар, мына ашылуға болмайды. Ема, достар, қаш, қаш, құрсын. Ема, достар, 36 хпым қалды ғой мана. Құрсын, емдел. Мынаумен вариант жоқ атысуға. Ема, мынау зажимщиктің королі ғой. Орыстар зажимщик қой, ё. Ал мында кел, ал, қаяқтасың? Ал давай, шығасың ба? Мә, ей, басыңа, короче, тышып жүресің ғой, достар. Ал, достар, өйтіп бүйтіп бірінші раундымызды алып кеттік. Ал енді кішкене қиындау болды енді, ана зажимщик баладан кішкене қиын болды, денемді тесіп тастады ғой. Енді қазір екінші раундта көреміз енді не болатынын. Максималды хедке ойнап жатырмын енді, көреміз енді. Сондықтан, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Сол кезде мен осы екі орысты ұтатын боламын. В общем, достар, ана екі орыс крысовать етіп жүр, походу, екеуі келісіп алған сияқты менің ойымша. Че то таппай жүрмін, қазір базаларына барып көрем. Әне, стенка қойды, достар, әне, енді шығатын шығар. Так, әне, біреу кетті. Так, денесіне 60, қашып кетті анау. Енді екіншісі кетті. Так, достар, енді күтіп алу керек болады оларды. Аналар керісінше қашып бара жатқан сияқты ғой. Аңғарыңдар, достар, менен қашып жүр аналар. Біресе шығады, әне, тағы қайттан шықты, сосын қайттан кіріп кетеді. Байт етіп жүр ма, сөйтіп жүр, походу. Так, енді атсақ, енді келді, міне. Так, басқа тимей қалып, вообще ұшып кетіп жатыр оқтарым. Так, міне жүр, и басы тағы да тело, и болды, нок. Так, енді добить етеміз. Так, енді, достар, арттан, арттан, ема, достар, мынау жажимщик келді, қайттан жажимщик келді. Мынау надоелым шарт мен, достар. Қазір енді осыны алып тастау керек болып тұр. Бір моментті ұстап алып, қазір көреміз енді не болатынын. Так, осы жерден енді навыкпен, мәй, басыңа, короче, спать. Ема, жажимать етіп надоело шығарды ғой. Ал, достар, раунд 3 болып жатыр бізде. Ана екі орыстың басына дың қылып жібердім. Қазір бастарына кәдімгідей кетчуп, кетчуп қылып жібердім ғой. Енді бір екі майонез бар енді. Ну ничего, енді қазір енді үшінші раундта көреміз енді не болатынын. Ал кеттік. Ал, достар, бас салдық. Қазір мына жерден ұстап көремін. Так, бір бас кетті уже, 61-ін жабыстырдық. Енді пушқа кіріп кетеміз. Так, уже менің алдымнан біреу күтіп алайын деп жүр, міне. Так, оның да басына бір кигіземіз. Маған да кигізіп жіберді, достар. Енді қашу керек маған, өйткені қазір мен жажимать етіп тастауым мүмкін. Анау келмей тұрып, жажимщик келмей тұрып, қашып кетейік. Қазір енді көреміз, бұлар да маған пуш етіп қояды. Қазір арттарынан көрейік енді. Міне тұр ғой, ей, ема, үлгерді, үлгерді. Менде вообще настройка кетпей жатыр че то, или қол жүрмей жатыр ма, білмеймін. Так, арттан келіп мені қоршап отыр бұлар. Қазір қашып, кішкене бір момент келгенде ұсталу керек болып тұр. Алдымнан шықты, ей, денесі кетіп отыр. Так, енді шығасың ба? Мә, ей, біреу нок. Так, енді екіншісін алып тастасам, мә, ей, екіншісі нок. Достар, смело, орыстар бот қой, короче, смело алып тастадық қой. Ал, достар, төртінші раундымызға да келдік. Енді бұлар деген 3-0 кетіп жатыр менен. Қазір енді сухой жіберем ба, или раундта беріп болуым да мүмкін. Енді көреміз қазір, мен мейірімді болған ба, или енді мейірімді болсам, енді бір раундтарын берем енді. Қазір енді көреміз, достар. Ал, достар, сразу кішкене байт етіп, ей, мыналарың ашулы сияқты ғой, достар, сразу жүгірді ғой, ема. Так, бір бас, ей, хорош, ема, бір раунд болсын алды ғой, құрсын. Жақсы, жақсы. Ал, достар, соңғы бесінші раундымызға да келдік. Қазір енді осы жерден точкасын қоятын да шығармын. Қазір біз рухты оятатын бір музыка қосып жіберетін шығармыз енді. Қазір енді не дегенмен орыстарға қарсы ойнап жатырық. Қазір енді көреміз, достар. Ал кеттік. Ал не болады екен енді? Қазір хайлайт көрсетіп жіберейін сіздерге өзімнің атымнан. Енді қазір көресіздер не болатынын. Көрейік. Ал, так, мына жерде жүрген сияқты или артта ма? Так, міне жүр ғой, достар. Ба, ема, достар, спать, ема, мына не деген бас? Так, мына жерден, так, соңғысын алып тастасам, бітті, достар, ема, 4-1. Осылайша, достар, біз орыстардың жағасын жыртып, жазалаған болатынбыз. Егер де видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, достар. Ал, достар, сау болыңыздар, қоштаспаймыз, келесі видеода кездескенше.